Италия. Бұл тарих пен заманауилық астасқан таңғажайып ел. Әртүрлі дәуірлер мен бай мәдени мұра осы жерде тоғысқан. Дәстүрлер мен өзіндік ерекшеліктері терең сақталған бұл ежелгі Рим дәуірінің тарихи ескерткіштері Венецияның баурап алар романтикасы, Тоскана төбелерінің көркем көрінісі, Альпінің оңтүстік беткейлері мен тамаша табиғаты үйлесім тапқан. Күн, теңіз, таза ауа бұның бәрі Италияны айрықша елге айналдырады. Жерорта теңізінің орталық бөлігінде орналасқан бұл ел Еуропа өркениетінің бесігіне айналды. Дәл осы жерде ежелгі Рим империясы пайда болып, әлемге әйгілі ғалымдар мен талантты суретшілер, сондай-ақ бүкіл әлемдік мұраның алтын қорына енген ең көп көрікті жерлерді сыйлады. Бірақ Италия мәдениетінің ең маңызды бөлігі – музыка. Халық әндері мен билерінің байлығы, әртүрлілігі итальяндықтардың ұлттық рухының ажырамас бөлігі болып табылады. Халық музыкасы көптеген әртүрлі жанрларды қамтиды, ал итальяндық әндер ерекше әуезділігімен және әдемілігімен ерекшеленеді. Олардың ырғақтық және мазмұндық өзгешелігі Италияның әр аймағының мәдениеті мен дәстүріне байланысты. Әлемге әйгілі неаполитандық әндер өз көркемдігімен, әсемдігімен және сезімталдығымен тыңдармандарды баурап алады. Бұл музыкалық стиль Неаполь қаласында пайда болғандықтан дәл осы атауды иеленді. Oi Marie, quanta suona che aperta per te, fammi dormire abbracciata un poco con te. Oi Marie, quanta suona che aperta per te, fammi dormire, oi Marie, oi Marie. Баркаролла әуендері мен ырғақтары да кеңінен танымал болды. Бұл Венеция гондольерлері мен қайықшылардың әндері. Олар толқында баяу әрі асқақ жүзіп бара жатқан қайықтар секілді ырғақты және байсалды болып келеді. Көптеген композиторлар итальяндық әндердің сұлулығына тәнті болып, олардың шабыт алған. Нет и следа в нем минувших тревог. О, как на сердце легко и спокойно. Нет и следа в нем минувших тревог. В небе заката лучи догорают, розовым блеском осыпан челнок. Розовым блеском осыпан челнок. Итальяндықтар өте музыкалық халық. Оларда көптеген түрлі музыкалық аспаптар бар. Олардың ішінде ең танымалдары тамбурин, мандолина және кастанеталар.
Италияның және Италия ұлтының нағыз символына айналған атақты би тарантелла. Бұл бидің орындалуы гитара, тамбурин және кастанеталардың сүйемелдеуімен өтеді. Тарантелланы нағыз итальяндықтардың жанын бір бөлігі деп батыл айтуға болады. Бүгінде бұл әсем би бүкіл Италияда орындалып келеді. Испания бұл түрлі түсті, өмірге құштар, күн шуақты ел. Ол Еуропаның оңтүстік батысында орналасқан. Мұнда тарихы мыңдаған жылдарға созылатын көптеген ежелгі қалалар бар. Бұл сәулет өнерінің жауһарлары мен фламенко елі. Испан халқының өмірінде әр қашан ән мен бидің ерекше орны болған. Испан халқы музыкасының өзінің бай әуенімен, көркемдігімен, жарқындығымен және ерекше стилімен баурап алады. Испандарда көптеген әртүрлі музыкалық аспаптар бар, бірақ ең танымалдарының бірі гитара мен кастанеталар. Испанияның музыкалық символы фламенко. Бұл қызу қанды әрі жалынды би. Фламенко мәдениеті елдің оңтүстігіндегі Андалусияда қалыптасты. Бірақ фламенко тек би емес, бұл гитаралық, вокалдық би, театралдық өнер мен өзіндік стильдегі киімнің үйлесімі. Фламенконың орындау мәнері ерекше. Ол виртуоздық гитара ойынына, ритмді алақанмен соғуға және ән әуенімен үндескен кастанеталардың сылдырына негізделген. Pican solo pájaros piados. Levántate si tienes luz encendida. Para ti que no para mí que soy bardoviano. Y ese ramo de flores quien te la ha dado. Y una campana para que te despiertes por la mañana. Caracol.